Кесел кеуледі. Бүгінде Атырау қызыл аймақта тұрған жалғыз өңір. Вирус тұтанған шырпыдай облысты шарпып барады. Ауру әсіресе мұнайшылар қалашығында көбейген. Жағдайдың ошуына байланысты кеше бас санитар жаңа қаулы бекітті. Сонымен қатар жаңа жыл қарсаңында да атыраулықтар мерекені тойламайды. Жиын-той корпоративтік отырыстарға қатаң тыйым салынды. Эпидахуал тұрақталмағанша карантин талаптары күшейе бермек. Жаңа өзгерістер туралы Қайраттың жұлдызы біліп келді. Ауру асқынып вирус қозып елді әбден әбігерге салуда. Соңғы бір аптада індеттің ілмегіне тағы 335 адам ілікті. Кешеден бастап облыстың бас санитары қайтадан шектеу шараларын шығарды. Яғни мереке қарсаңда көпшілік думанды кештерге, жиын тойларға, туған күн, мәдени шаралар, банкеттер, еске алу, мерейтойлар өткізуге тыйым салынды. Бұдан өзге барлық ойын-сауық объектілерінің, банкет залдарының, түнгі клубтар, караоке, кальян, букмекерлік кеңселердің қызметіне шектеу қойылды. Сонымен қатар мәдени нысандардың жеке топтық дайындықтарды қоса алғанда кинотеатрлардың қызметі толық тоқтатылады. Наурыз айынан бастап 12512 жағдай тіркелді. Оның ішінде бізде симптомдысы 3068 болса, қалған яғни жағдайлар бұл симптомсыз түрлер арасында тіркеліп отыр. Жалпы енді аурушаңдықтың облыс бойынша көп көрсеткіші, яғни көп тіркеліп отқан аймақтар, бұл көбінесе бізде Жылой ауданы, оның ішінде яғни теңіз кен орны бойынша тіркеліп отыр. Дегіз кен орны бойынша бізде жаңғы профилактикалық мақсатта жаңа жұмысшылар деген келген кезде жұмысқа және жұмыстан шығар алдында үйіне барар кезде міндетті түрде жаңа скрининг жүргізіледі, яғни оларда коронавирустық жұқпаға тексеру жүргізіледі. Ал азық-түлік және киім-кешек, ұсақ-түйек сататын базарлардың есігі сенбі ашық, демек жұмыс күндері сағат 9:00-ден 19:00-ге дейін жұмыс істейді. Сауда үйлері мен орталықтары, павильондар, бутиктер, сауда желілерінің уақыты бәз баяғыша, тек халық саны 30 адамнан аспауы тиіс. Межведомство комиссия дейді, МВК жаңғы комитеттің жаңғы шешім бойынша жоғары жақта бұл барлығы әрбір жаңына жабылу, шектеу қойылу барлығы, яғни комиссиямен шешіледі. Бірінші жағдайда әрине біз эпидемиялық жағдайға қараймыз. Енді бүгінгі күні қала жабылады деп ондай сіздерге айта алмаймын. Бүгінгі күні тек шектеу шараларымен ғана тоқталып отырмыз. Саулық сақтықта, барынша қоғамдық орындарға бармай, әлеуметтік арақашықтықты сақтап, бетперде тағуды ұмытпаған жөн. Қайраттың жұлдызы Артур Ғапырұлы, жаңалық қызметі.